Шығыста орман құрап барады. Аймақта 3,5 миллион гектардан аса орман қоры бар. Жылына 1 миллион текше метр ағашты кесуге рұқсат етілген. Алайда өңірде кәсіпорындар тек 40 мың текше метр ғана ағаш дайындайды. Сондықтан орманы жайқалған өңірде ағаш өнеркәсібі өз деңгейінде көрсетемей кенжелеп тұр. Тілшіміз Берік Көшербай тарқатады. Мамандардың айтуынша, ормандағы қайың мен көктеректің 95% қураудың сәлі алдында. Олар енді тек отынға ғана жарамды. Мы готовим учет лесного фонда. Біз қазір орман қорының есебін жүргізіп жатырмыз. Бізде жетілген және әбден қураған өскіндер 2 миллион 600 мың текше метрді құрап отыр. Соның ішінде құрап тұрған өсімдіктер 500 000-нан асады. Бұл орманның қартайып бара жатқандығын білдіреді. Яғни оны қарқынды өңдеу жұмыстарын қолға алу керек. Өңірдегі кәсіпкерлер соңғы жылдары кәрі көктеректерді кәсіп көзіне айналдыра бастады. Бұл зауытта өндіріске жарамсыз орман ағаштарынан жылына 16 мың текше метр ағаш шоңқалы тақтайлар жасалады. Дайын өнімнің 30% шет елге экспортталады. Біздің өндіріс орнының ерекшелігі сол. Мүлдем ештемеге жарамсыз ағаштарды ғана қолданамыз. Кәсібіміз жанданып келеді. Ұжымда 130 адам еңбек етіп жүр. Бүгінде Шығыс Қазақстан аумағында орман ағаштарын өңдейтін 57 ғана шағын кәсіпорын бар. Алайда бұл орманға бай өлкө үшін тым аз. Ағаш дайындайтын орынға барар жолдардың қиындығы, материалдық техникалық базаның ескіргені, сондай-ақ мемлекеттік қолдаудың аздығы бұл салаға бет бұратын кәсіпкерлердің аяғына тұсау. У нас ряд перерабатывающих компаний, которые... Бізде ағаш өңдеумен айналысатын кәсіпорындар бар, бірақ аз. Қытайдың жиһаз жасау компаниялар бізде де осы өндірісті өркендетуге қызығушылық танытып отыр. Тіпті фабрика салу туралы да ойлары бар. Ағаш өңдейтін ірі өндіріс орны іске қосылса, орман да жаңара түспек. Мәселен, кәсіпкер 1 гектар жердегі ағашты кесіп алған үшін 2 есе артық көшет отырғызуы тиіс. Орман шаруашылығын дамыту үшін 10-20 жылға арналған ұзақ мерзімді кешенді бағдарлама керек, дейді мамандар. Әзірге бізде орманды қорғау мен сақтауға ғана көңіл бөлініп отыр. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.